Бәріне сәлем, мен Алматы мемлекеттік жаңа технологиялар колледжі 2-ші курс студенті Анель боламын. Біз қазір заманауи модаға сәйкес жасөспірім қыздарға арналған шалбарды тігетін боламыз. Бізде қазір құрастыру сабағы болмағандықтан, ол бізде 3-ші курстан басталады, сол себептен біз шалбарды Бурда журналынан алдық. Ал енді шалбар тігуді бастайық. Ең алдымен екалар дайындау үшін біз сызбаларды аударып аламыз. Кейін оларды кесеміз. Дайын болған лекалаларды мата үстіне қойып, оларға 1 сантиметр қосып өлшейміз. Өлшеп алғаннан кейін матамызды қырқамыз. Бөлшектерге желімді қатырмаларды жабыстырып үтіктейміз. Біз шалбарымыздың бөлшектерін бәрін қиып дайындап алдық. Және біз қалта аузына желімді қатырмаларын жабыстырдық. Және шалбардың артқы бойында біз бүкпелерін белгілеп алдық. Міне біздің сыдырмамыз керек. Және де біздің қалтамыз және әдібіміз. Енді бұларды тігіп бастайық. Енді келесі біз джинсымыздың бүйір жағына лампасымызды қойып тігіп шығамыз. Шалбардың балақтарын бәрін қосып алғаннан кейін біз белдігіне келдік. Қазір біз белдікті шалбарға қосып тігеміз. Міне бәрін қадап алдық. Қазір осы тігеміз. Шалбарымыз дайын. Біз шалбарымызға аздаған жыртықтарды жасадық. Себебі қазір бұл жыртықтар сән әлемінен алыстап бара жатқандықтан көп жыртпадық. Және де біз шалбарымыздың етегін шашақтар жасадық. Әдемі көріну үшін. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Біздің колледжіміздің каналына жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше көріскенше. Спасибо большое Анели за то, что шила мне такие штаны классные за такое короткое время. Я не ожидала, что можно шить. Подписывайтесь на наш канал.